1936 жылы осы күні Мәскеуде өткен қазақ өнері мен әдебиетінің декадасы Құрманғазы атындағы қазақ халық аспаптар оркестрінің шебер өнер көрсетуімен аяқталды. Қазақ күй өнерінің жауһарларынан адай, серпер, көбік шашқан, қос алқа, қызыл бидай туындылары орындалды. Оркестр композитор фольклоршы Ахмет Жұбановтың бастауымен 1934 жылы 11 адамнан жасақталып құрылған. 2005 жылы осы күні Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасында Қазақ газетінің сандық көшірмесі алынды. Аталмыш акция Қожа Ахмет Яссауи мұрасын сақтап қалу шеңберінде басталды. Нәтижесінде көптеген көне құжаттар мен қол жазбалардың сандық көшірмелері жасалды. Бұл түп нұсқаларды реставрациялық өңдеуден өткеннен кейін арнайы қорда сақтауға мүмкіндік берді. Акция мемлекеттік мәдени мұра бағдарламасы аясында өтті. 1951 жылы осы күні шахмат ойынынан әлемнің 12-ші чемпионы Анатолий Карпов дүниеге келді. Ол шахмат ойынын шебер ойнауды 4 жасында үйренген. 15 жасында шебер атанса, небәрі 19 жасында гроссмейтер атанған. Талантты жаттықтырушысы Семен Фурманның арқасында Карпов 70-ші жылдарының басында әлемнің шебер шахмат ойыншыларының қатарына кірді. Ал 1974 жылы әлем чемпионы атанды. 2006 жылы осы күні Оралда Сардар кемесі алғаш суға жіберілді. Жаңа су көлігі Қазақстанның шекара қызметінің тапсырысымен жасалды. Осыған дейін қолданыста болған кемелерден әлдеқайда үлкен және қуатты болып табылады. Кеме экипажы 20 адамды құрайды. Кеменің ұзындығы 41 метр, ені 7,5 метр. Жылдамдығы сағатына 52 шақырымды көрсетеді. 8 балды дауылға төтеп береді. Бүгін әлемнің көптеген елдерінде Тасбақаның халықаралық күні атап өтілуде. Жануар кей елде даналық пен байлықтың символы болып табылады. Аталмыш мерекенің мақсаты тасбақалардың жойылу қаупі мәселесіне қоғамның назарын аударту. Осы күні тасбақалар мекен ететін жерлерде жануарлар қорғаушылар түрлі шаралар ұйымдастырады. Көлік жолдарындағы тасбақалардың көшетін жерлері анықталып, шоссе астынан жануар үшін арнайы қауіпсіз жол қазу жұмыстары жүргізіледі.